Кайрылы күн әріптестер, Алматы қаласының өңірлік коммуникациялар қызметі өз жұмысын бастайды. Бүгінгі баспасөз конференциясында Абай атындағы Қазақ ұлттық опера және балет театрының 90 жылдығы туралы сөз қозғайтын боламыз. Біздің құрметті спикерлерімізбен таныстыруға рұқсат етіңіздер. Боқыбаев Нұрбақыт Абдығалиұлы, Абай атындағы Қазақ ұлттық опера және балет театрының директоры. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері. Бөкенов Болат Салтайұлы, Абай атындағы Қазақ ұлттық опера және балет театрының опера солисі. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері. Түткібаева Гүлжан Усамбекқызы, Абай атындағы Қазақ ұлттық опера және балет театрының балет труппасының көркемдік жетекшісі. Халық әртісі Алия Темірбековна, Абай атындағы Қазақ ұлттық опера және балет театрының бас хормейстері. Байбосынов Нұржан Тілеубекұлы, Абай атындағы Қазақ ұлттық опера және балет театрының бас дирижері. Қош келіпсіздер. Ең бірінші сөз кезегі өзіңізде, Нұрбақыт Абдығалиұлы. Биыл 2024 жыл біздің Абай атындағы Қазақ ұлттық опера және балет театры үшін өте бір атаулы 50 жыл. Өйткені біздің қазақ өнерінің қара шаңырағына айналған опера және балет театрына 90 жыл толып отыр. Енді осы 90 жылға толған мерейтойдың қарсаңында бүгінгі таңда театрда атқарылған үлкен шаруалар, үлкен өтіп жатқан шаралар, атқарылған көп жұмыстардың бәрін айтсақ, ол таңға жеткізуге болады. Сондықтан біздің құрметті мынау көрермендеріміз, біздің қымбатты журналистеріміз, сұрақтары болса, біз қандай сұрақтарына да жауап беруге дайынбыз. Бүгінгі таңда театр сол 90 жылдың ішінде ешқашан өзінің жұмысын тоқтатпай, жылда жаңа қойылымдармен, жылда өзінің жаңа көрермендерімен, мінекей осы 90 жылдық мынау ғасырға жуық уақытты өткізіп келеді. Біздің театрға келіп жатқан көрермендер саны бүгінгі таңда шетелдіктер, өзіміздің қазақстандықтардың бәрі қай-қайсысы келсе де, келгеннен кейін өнерімізге сусындап, тамсанып, қашанда көңілдері толып қайтады. Өздеріңіз де оны үлкен желіден көріп атасыздар. Қандай спектакльде шыққан кезде де үлкен жаңағы таңданыспен, тамсанумен өздерінің ой пікірлерін айтып жатады. Келесі сөз кезегі Болат Салтайұлында. Қайырлы күн, құрметті классикалық өнерсүйер қауым. Егер рұқсат етсеңіздер, мен біраз біздің бетке ұстар Қазақ ұлттық Абай атындағы опера және балет театрының 34 жылдан бері осы уақытқа дейін 90 маусымды өткерген жолына қысқа тоқталып өткім келеді. Әрине, біздің опера театры жайлы айтқанда, біз қазіргі Қазақстанда, қазақ елінде қазақтың классикалық операларын сақтауға үлкен күш салып отырған театр ретінде қарайды. Себебі біздегі қазақтың раритетті ең байлықтарымыз Абай операсы, Қыз жібек операсы, Біржан Сара операсы, одан кейінгі үлкен Еркеғали ағаларымыз жазған, Базарбай Жұманиязов жазған көптеген классикалық операларды біз сақтап көрерменге, болашақ ұрпаққа жеткізіп келе жатқан театрымыз. Біздің театрымыздың өзінің тарихы да, дәстүрі де өте үлкен бай. Және де қазіргі кезде бірден бір ұлттық опера болғаннан кейінгі біздің негізгі міндетіміздің өзі сол ұлттық операларымыздың негізгі бастапқы негізін көтеріп, соны қайтадан қалпына келтіріп, кейінгі болашақ ұрпаққа жеткізу негізгі мақсатымыз болып саналып отыр. Оның ішінде біз сонау 44 жылы қойылған Абай операсын қайтадан бүкіл Қазақстанда біздің үлкен ардагерлерімізден сұрап, сол операға қатысқан кісілерден сұрап, Абай операсын өзінің қалпына келтірдік. Және де міне Қыз жібек операсы, сіздер біраз сол көрермен қауым білетін шығар. Біз 20-шы жылдары өте пандемияға қарамай, 22-ші жылы Қыз жібек операсын Евгений Брусиловскийдің юбилейіне, Құрманбек Жандарбековтың 115 жылдығына, және де басқа Күләш апа
апамыздың 110 жылдығына арнап Қыз жібек операсын жаңа бағытта жастардың өзінің қызығатын тақырыбына лайықтап көрермен назарына ұсындық, және де ол үлкен бір табысқа ие болды. Енді қазіргі біздің мақсатымыз кезінде қазақ хандығының 550 жылдығына арнап қойылған Еркеғали Рахмадиевтің Абылай хан операсын қайта қалпына келтіріп, қайта көрермен назарына ұсыну үлкен міндетіміз. Біздің опера театры сол саңлақтардың маңдайының тері тамған, табанының ізі қалған киелі театр. Және де біз өзімізді Абайдың ұрпағымыз, Абайдың балаларымыз деп санаймыз. Себебі біз Абай атындағы опера және балет театрының біз әншілеріміз, біз сол театрда ғұмырымызды өткізіп отырмыз. Көп рахмет. Следующее слово вам, Гүлжан Усенбековна. Добрый день, уважаемые дамы и господа. Наш театр открыл 90-летний сезон. И, конечно, это для нас большая радость и большая ответственность. Мне хочется сказать, что на всех наших спектаклях, как балетных, так и оперных, практически постоянные аншлаги. И это не случайно, потому что я хочу сказать, что у нас очень сильное творческое, скажем, вообще творческий коллектив в нашем театре. И почему у нас вообще ходят зрители к нам в театр? Потому что, я считаю, у нас очень интересные артисты, у нас интересные спектакли. И мне хочется особое внимание обратить на тот момент, что мы взяли вот такую, как бы, скажем, планку восстановления всех классических спектаклей. И они у нас идут в очень хорошем виде и в хорошем качестве. И мы, конечно, этим гордимся. И хотим, чтобы у нас зритель также продолжал приходить, а мы бы их радовали с удовольствием. Благодарю вас. Теперь мы переходим к сессии вопрос и ответ. Құрметті әріптестер, енді біз сұрақ-жауап бөліміне өтетін боламыз. Первой на нашу конференцию аккредитовала журналист газеты «Вечерняя Алматы» Наталья. Добрый день. Скажите, пожалуйста, как вы привлекаете новую аудиторию и повышаете интерес к опере и балету у молодого поколения? Также хотелось бы узнать об успехах артистов театра за последнее время. Добрый день. Спасибо за вопрос. Это, конечно, очень актуально. Как мы привлекаем зрителей в наш театр? Сейчас, во-первых, через соцсети у нас есть отделы, которые именно СМИ-менеджеры, которые работают. И что самое интересное, вот мы уже второй год проводим Open Air, это концерт под открытым небом, который это очень стало интересно всем горожанам и гостям города. И здесь вот кто, например, раньше есть, конечно, среди зрителей впервые видят балет, впервые могут слышать оперу, и вот через вот такие открытые концерты уже мы, можно сказать, за 2 года собрали энное количество зрителей. Это, во-первых. Во-вторых, у нас каждый день репертуар, оно через соцсети, через Тикетон. Сейчас, если так честно сказать, молодежь все-таки тянется к классике. Почему? Потому что это действительно настоящее искусство. Для выпуска одного спектакля столько людей работает, оно, конечно, профессионализм. И это высокий профессионализм они могут видеть только на больших сценах. И поэтому наши оперы, наши балеты для молодежи, для зрителей очень стало интересным. Следующий вопрос. Спасибо большое. Какова сегодняшняя роль театра в сохранении и продвижении национальной оперы и балета? Какова роль чего? Я вот только что говорил на казахском языке об этом, что мы
обновили оперу «Кызжыбек», восстановили старую постановку, очень интересную оперу «Абай». И, конечно, все это мы сочетали. Вот ваш первый вопрос, как бы она в совокупности, я вместе отвечаю. Мы применили современную видеографию, экраны, LED-экраны и добавили очень много тем, которые легко осваивается зрителем, неподготовленным зрителем. Поэтому вот мы продолжаем обновлять. Например, опера «Кызжыбек» мы полностью восстановили первозданный клавир оперы «Кызжыбек». Спасибо Можно за мне ответ. добавить? Спасибо. Да, Можно конечно, мне? можете. Вот к предыдущему как бы вопросу, чем привлекаем мы и молодежь, что Бахтаб Абдыгалиевич сказал совершенно верно. Конечно, очень важно иметь значение соцсети, но вот я тоже как бы затеяла вскользь, что наш театр обладает абсолютно богатым, разнообразным репертуаром. Поэтому, конечно, и молодежи можно будет найти те спектакли, которые им будут интересны. Ну, конечно, взять только одни и те наименования, как «Ромео и Джульетта», тем более это хореография Григоровича, или балет Эйфмана, Анна Каренина и там «Красная Жизель». Вся мировая классика. И, конечно же, это все интересно. И тем более у нас замечательный молодые и уже опытные артисты балета, которые обладают каждой своей индивидуальностью, и этим они интересны. И мне хочется еще ответить на вопрос, каковы успехи наших артистов. И я, как художественный руководитель балета, могу, конечно, с гордостью сказать, что особенно последние 2 года они богаты на именно успехи наших солистов балета. Это международный конкурс в Большом театре в Москве, Малика Ильчибаева, 2-я премия. Это международный конкурс артистов балета в Сочи, Богдан Вербовой, 1-я премия, Каскарбай Искали, 2-я премия, дипломант, Акбута Бекбулатова. То есть, и таким образом, конечно, через конкурсы узнают наш театр во всем мире. Я также хочу сказать, я думаю, сейчас мои коллеги расскажут, что также и артисты оркестра участвуют в конкурсах, и солисты нашей оперы тоже участвуют в конкурсах, и, естественно, заявляют как о себе, так и о нашем театре. Поэтому это все очень важно. Спасибо. Благодарю вас за ответ. Можно мне тоже, извините, добавить по предыдущему вопросу Да, совершенно. Можете. Спасибо. приобщении молодого поколения? Мне хотелось бы отметить, что сейчас в нашем театре практикуется заключение меморандумов между театром и некоторых учебных заведений, которые относятся к сфере культуры. И целью и задачами таких меморандумов является как раз-таки приобщение молодежи, учащейся, то есть обучаясь в учебных заведениях, они должны понимать смысл, у них проявляется уже любовь и к театральному искусству, и к искусству вообще в целом. У них есть возможность не только посещать в качестве зрителей спектакли, но еще непосредственно участвовать в репетиционных процессах, в спектаклях, и уже являясь потом выпускниками в дальнейшем, они являются уже потенциальными работниками нашего театра. Спасибо большое. Алматы Акшамы газетінен сұрақтар қазір келіп түсті. Әрбір театр... Саламатсыздар ма? Осындасыз ба? Қосылып қайтадан. Саламатсыздар ма? Мына мерейтойлық жыл аясында көрерменді жаңа маусымда қандай өнімдер, премьералар күтеді? Сол туралы айтып берсеңіздер. Саламатсыздар. Бізде енді осы биылғы жылғы жаңа қойылымдарда 90 жылдыққа арнап әрине мына халықтың жақсы көретін жаңа спектакльдері, опера, балеттері болады. Соларда қазіргі таңда бізде осы алматылық тұрғындар мен басқа да біздің қонақтарымыздың көбі бізде енді биылғы жылы көптің сұрауы бойынша
біздегі жарғанат операсын жаңағы жаңалау көзделіп отыр. Өйткені халықтың көрерменнің сұрауы сол опера болып отыр. Өйткені өте қызық, тартымды, керемет жаңағы спектакль. Операдан осы жарғанатты жаңалау және Сильфида балетін және Жібек жолы балетін қою көзделіп отырмыз биылғы жылға. Неге? Өйткені қазір әлем өзгеріп жатыр. Бүкіл дүние өзгеріп, барлық өз отанының, өз елінің түпкі тарихындағы өнерді халыққа жеткізу, жастарға таныстыру, өзінің жаңағы ұлттық дүниесін, мүддесін, мақсатын алдағы қойған көздеп жеткізіп, мына көрерменді жастарды баулу жолында қазір қай мынау интернет арқылы көріп отырсаңыздар да, қай елде болса да өздерінің тілі мен ділін, өзінің мәдениетін көтеру бүгінгі таңда бір мәселенің алдында тұрған үлкен дүние болып отыр. Міне осы тұрғыдан алғанда біз Жібек жолы деген үлкен балетті биыл осы көрермендерге тарту етуіміз керек. Өйткені 9 жолдың торабында жатқан Қазақстан бүкіл әлемді байланыстырып отқан мемлекет деп айтуға болады. Міне осы жайындағы мынау келешекте біздің анау тарихымызды толғайтын Жібек жолы балетін қойсақ, және мынау әлемдік классикалық балет Сильфиданы қою осы биылғы жылға бізге жоспарланып отыр. Әрине, қосарыңыз болса. Рахмет. Біз тағы да бір айта кететін нәрсе, биылғы жылы біздің осы мерейтой жылы біз Сыдық Мұхамеджановтың Жұмбақ қыз операсын қойып көрермен назарына ұсындық. Оның нағыз бастапқы нұсқасы концерттік орындауда сияқты болғанмен, режиссер Асхат Майымеровпен бірге үлкен творчестволық топ ол операны байытып, Сыдық Мұхамеджановтың басқа симфониялық шығармаларын қосып, үлкен бір керемет, үлкен бір табысқа жеткен опера жасап шығардық. Және де бұл операны қойып көрермен назарына ұсынғаннан кейін біз біраз талантты жастарымыздың өнерін аштық. Оның ішінде Нұрғалым Маманбай, Мақсат Саматов, Аяулым Қуаншалиева, Ислам Хамзаев сияқты керемет жастарымызды сахнаға шығарып, көрермен назарына ұсындық. Және де олар үлкен жақсы нәтижеге жетті деп ойлаймын. Көп рахмет ақпаратыңызға. Также поступили дополнительные вопросы. Подскажите, пожалуйста, в конце года была премьера балета «Алдар Куси» для детей. Можем ли мы ждать еще какие-то постановки именно для детей? Да, спасибо за вопрос. Ну, дело в том, что у нас в плане есть постановка балета «Золушка» на музыку Сергея Прокофьева. Как вы знаете, тема... Дело в том, что этот балет можно поставить по-разному. Можно поставить его и детским, и даже как-то по-взрослому. Но мы планируем, чтобы он был такой для семейного просмотра, и для детей он тоже подойдет. Но у нас в перспективе есть тоже задумки еще сделать детский балет. Но мы сейчас не можем сказать конкретно вам сейчас... Это еще не решенный вопрос, но задумки есть, потому что привлекать детскую аудиторию для нас, конечно, это очень важно. Спасибо. Спасибо за ответ. Нуржан Тлеубекович, а можете поделиться, какие постановки вы хотели поставить в театре? Добрый день. Я один не решаю такие вопросы. Мы с коллегами все совместно обсуждаем. Но самая главная цель, чтобы это было интересно. Интересно слушателю, интересно нашим зрителям, потому что для нас это очень важно. Мы отталкиваемся от этого. Конечно, уже Махтаб Галиевич сказал, что мы планируем поставить оперетту «Летучая мышь». Почему именно оперетта? Потому что это одна из сложных жанров, и такие крупные театры, как Мариинский театр и другие крупные театры, они с удовольствием ставят у себя в театре такие оперетты, спектакли, потому что это очень интересно зрителю, потому что жанр, и там и вокальные моменты, то есть вокалисты поют, и очень немаловажное актерское мастерство, которое требует колоссальной отдачи, колоссальной работы
от солистов. И так получилось, что в оперном театре сейчас оперетты практически, может, и не идут, или если идут, то очень мало. И тут уже профессионализм наших артистов, он растет. Помимо этого, там задействован и балет тоже. То есть балетная труппа участвует в разных танцах. И я вот сам ставил в Татарском театре оперы и балета имени Мусы Джалиля эту оперетту. И после этого резонанс был очень хороший. И сейчас вот, обсуждая с нашими коллегами, мы хотим перепоставить у нас, то есть возродить, наверное, да, будет правильно сказано. У нас эта оперетта у нас уже идет, но мы бы хотели ее как бы перепоставить с хорошим режиссером, дополнить ее, уже обновить полностью, сделать формат такой современного масштаба. Вот. Помимо оперных и балетных спектаклей, конечно, мне как главный дирижер хочется исполнять еще и симфонические произведения. Это очень важно для роста нашего оркестра. Хочу сказать, что сейчас у нас очень много молодых музыкантов, которые пришли к нам. И из Астаны есть ребята, которые с удовольствием пришли, прошли определенный отбор, конкурс. Вот. Буквально послезавтра у нас намечается хороший концерт. Пользуясь случаем, хочу пригласить. В первом отделении мы исполним Петра Ильича Чайковского «Франческо да Римини», затем знаменитая «Баханалия» из оперы «Самсон и Далила». И во втором отделении мы исполним мистическую кантату Карла Орфа «Кармина Бурана». С удовольствием всех приглашаю. Спасибо. Уточняющий вопрос. Вот вы сообщили о постановке. Она будет из мировой классики или национальный фольклор? Ну, так, в общем отвечу. Поскольку мы как национальный театр, мы, конечно, стараемся и национальные спектакли ставить. Буквально мой коллега только что сказал, что у нас была постановка оперы «Жумбакыз», и за 6 месяцев мы поставили 2 национальных спектакля. Это опера «Жумбакыз» и балет «Алдар Кусе». Вот. Я думаю, что пришло время поставить уже классический, может быть, балет и классическую оперу. Вот в таком плане. Благодарю вас за ответ. Спасибо. Вот подскажите, пожалуйста, какова роль театра в развитии международного сотрудничества с другими оперными и балетными театрами? Гульжан Сюмбеков. Спасибо. Ну, конечно, сотрудничество нашего театра с другими мировыми театрами – это очень, конечно, важно и, скажем, престижно. Конечно, что может взаимодействие объединять? Это, конечно, приглашение солистов к нам в театр на спектакли или участие наших солистов в других постановках в других театров. Ну и, конечно же, это гастроли. Просто хочу вспомнить, что не так давно наша балетная труппа театра была на гастролях и во Франции, и в Лондоне, и в Индии, где нас очень тепло принимали, и мы имели очень большой успех. Если говорить про Индию, мы показывали свою и национальную программу концертную, и классику Шопеняну. И вообще хочу сказать, что нашему театру, в общем, и опере, и балету есть что показать. И, конечно, надо любому артисту нужно обязательно выезжать на гастроли. И таким образом происходит еще как бы вдохновение и действительно профессиональный рост тоже. Это способствует профессиональному росту. Спасибо. Решающий вопрос. Расскажите, пожалуйста, вот как встречает коллектив театра за рубежом? Планируются ли гастроли театра в этом году? Ну, как мы вначале сказали, в этом году нам 90 лет. Мы, как Гульжан Сомбековна сказала, все познается в сравнениях. У нас потенциал нашего театра очень большой.
И, конечно, если за рубежом мы могли бы показать большие полотна, крупные наши спектакли, которые не будет стыдно нам и нашим соотечественникам. И мы в этом году в рамках 12-летия планируем, оно в плане у нас стоит, выезд в Китай, в Пекин и в Россию, в Москву. И у нас есть еще договоренность, есть приглашение вот, в Катар, в Доху с концертной программой. И это все мы планируем в этом году в рамках 90-летия. Теперь, конечно, когда зарубежные гастроли такого количества людей, это все упирается в финансирование. Но на сегодняшний день пока министерство нас поддерживает, наши идеи, и уже оно в плане у нас стоит, поэтому мы думаем, Бог даст, в этом году мы хорошо съездим, покажем, что у нас есть. И что удивительно, действительно, к нам очень вот, туристы из Китая очень много приходят на наши спектакли, и каждый раз они стоя аплодируют нашим артистам, потому что раз эти туристы объезжают весь мир и видят везде разные театры, и если аплодируют стоя за наших артистов, я так думаю, мы действительно, нам есть что показать, и не будет стыдно нам. Благодарю вас за представленную информацию. Дорогие коллеги, на этом мы завершаем нашу пресс-конференцию. Спасибо за внимание. Құрметті әріптестер, осымен сұрақтарыңыз тәмам болса, біз жұмысымызды аяқтаймыз. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар, рахмет.